Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қыстағы аңшылық. Бүгінгі сабақта мәтінді оқып, мағынасын түсінесің. Жалғаулы сөздерді ауызша және жазбаша қолданасың. Қыс мезгіліндегі аңшылық туралы білесің. Бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен танысайық. Аңшы, аңшылық, томаға, қашу, бүркіт, із. Ал енді сөздерді мұқият тыңдаймыз және дұрыс қайталаймыз. Аңшы. Аңшылық. Із. Томаға. Қашу. Бүркіт. Жақсы балалар. Балалар, бұл жерде түлкі, қояндар, үйрек, бұл аңдар. Ал аңды аулайтын адамды аңшы деп атаймыз. Аңшылық бұл кәсіп. Қыстағы аңшылықта жылы киім, бастарына құлақшын, үстеріне тон киеді. Жүйрік мықты атқа мінеді. Өздерімен бірге аң аулауға көмектесетін үй жануарларын алады. Олар тазы иттерімен бүркіт. Тазы мен бүркіт шапшаң және епті. Ал енді мәтінді менімен бірге оқиық. Кеше кешке басталған қар түнге дейін жауды. Ағашты, үйді аппақ қар жапты. Әкем, ағам және мен мықты аттарға мініп аңға шықтық. Қасымызда тазы итіміз бар. Күн жып-жылы, айнала тып-тыныш. Жаңа жауған қардан түлкі қоянның іздерін көрдік. Аңдарды көргенде бүркіттің томағасын шешіп, ұшырып жібердік. Тазы иттер де қояндарды қуды. Біз 5 қоян, 3 түлкі ұстадық. Бүркіт пен тазы қашқан аңдарды тез ұстайды. Ал енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Сұрақтарымыз. Аң аулауға қандай үй жануарлары көмектесті? Бүркітті қай кезде ұшырды? Қандай аңдарды аулады? Ойланамыз, мәтін бойынша сұрақтарға дұрыс жауап берейік. Жауаптарымыз дайын ба? Ендеше тексерейік. Аң аулауға тазы мен бүркіт көмектесті. Бүркітті аңдарды көргенде ұшырды. Түлкі мен қояндарды аулады. Жарайсыңдар оқушылар? Келесі тапсырмамыз сөйлемдердің дұрыс немесе бұрыс екенін анықта. Сөйлемдерді оқиық. Аңшылыққа досымен шықты. Қастарында тазы иті бар.
Kardan kasqırdın izlerin kördü. Kardan tülkü men koyanın izlerin kördü. Bes koyan, üç tülkü ıstadı. Kaysı dırıs, kaysı bırıs. Oylanamız. Al endi tekseremiz. Аңшылыққа досы мен шықты. Бұрыс. Қастарында тазы иті бар. Дұрыс. Қардан қасқырдың іздерін көрді. Бұрыс. Қардан түлкі мен қоянның іздерін көрді. Дұрыс. Және бес қоян үш түлкі ұстады. Дұрыс. Жарайсыңдар оқушылар, жауаптарың дұрыс деген ойдамын. Сөз тіркесін құрастыр. Бірінші бағандағы сөздер бүркіттің, шапшаң, епті, қызықты, түлкінің, мықты. Екінші бағанымыз ізі, аңшылық, тазы, ат, бүркіт, томағасы. Сөз тіркестерін дұрыс құрастырайық. Ал енді тексереміз. Бүркіттің томағасы, шапшаң, тазы, епті бүркіт, қызықты аңшылық, түлкінің ізі, мықты ат. Тамаша. Сөйлемдердің жалғасын келесі бағаннан тап. Сөйлемдерді оқып, жалғасын дұрыс табамыз. Сөйлемдеріміз дайын ба? Ендеше оқимыз. Аңшылар аңға шыққанда қолдарына қару алады, жылы киім киеді, жүйрік атқа мінеді. Аңшылар қар жауғанда аңға шығады. Аңдар қашқанда тазы иттер оларды қуады. Қар жауғанда айнала аппақ болады. Жарайсыңдар? Сүреттің атауын атап, көпше түрде тәуелде. Сүреттерге қарап, атауларын еске түсірейік. Ал енді тексереміз. Біздің бүркіттеріміз. Сендердің иттерің, сіздердің түлкілеріңіз, олардың қояндары. Жарайсыңдар оқушылар? Сонымен бүгінгі сабақтан не үйрендік? Жаңа сөздермен таныстық. Мәтінді оқып, мағынасын түсіндік. Жалғаулы сөздерді ауызша және жазбаша қолдандық. Қыс мезгіліндегі аңшылық туралы білдік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!